содан кейін шеқ жалпы шапағатқа өтеді яғни бұл тек қана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямға ғана тән емес періштелерге де муминдерге де басқа пайғамбарларға да қатысты шапағат жасаудың түрі бұндай шапағаттың да үш түрі болады деп айтқан болатынбыз біріншісі муминдердің жәннаттағы дәрежелерін арттыру туралы шапағат бұндай шапағат яғни бұндай шапағатты сұрау тек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямға ғана емес бірақ періштелерге де және салиқалы муминдерге де берілетін болады яғни олар әлде бір муминдер үшін аллах тағала олардың жәннаттағы дәрежелерін ауыстырып бұдан жоғарырақ дәрежелерге көтеруін сұрап шапағат етеді біз жәннатта көптеген дәрежелер бар екендігін білеміз біз жаназа намазын оқып жатқан кезде аллах тағаладан әдетте осыны сұраймыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Сақабаға, фир лі әби сәлемә, варфа Аллах, абу сәләма деген фил деді. уа аллаһ абу сәләманы кешір және оны тура жолмен жүрушілердің арасындағы дәрежесін арттыр деді яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям алла тағаладан осы қайтыс болған сахабасының салиқалы жәннаттың тұрғындары болған ізгі муминдердің арасындағы дәрежесін мәртебесін арттыруын сұрап дұға етті бұл да шапағат әрі біз өзіміздің намаздарымызда осыны сұрауымызға болады қиямет күні муминдер аллаһтың алдында шапағат сұрай алатын болады екінші түрі бұл тозақ отынан құтқару яғни тозақтан құтқару бұл бір құдайшылдарды, яғни аллаһқа ешкімді серік қоспай өмір сүргендерді тозақтан шығару туралы шапағат болады олар яғни бірқұдайшылдар тозаққа өздерінің күнәларымен түскен болады бірқұдайшылдар тозаққа өзінің күнәларынан тазару үшін түсуі мүмкін өйткені адам жәннатқа өзінің күнәларынан тазарусыз кіре алмайды жәннатқа тек тап таза болған күйде ғана кіруге болады бұл тазару не салиқалы ізгі амалдар арқылы адамның өзі жасайтын ол салиқалы амалдар оның жаман іс әрекеттерін өшіреді немесе аллах тағала оны өзінің рахымымен мейірімімен кешіріп жіберуі мүмкін немесе аллах тағала адамды тозаққа тастап аллах бізді мүминдерді ұндайдан сақтасын оны күнәларының ластығынан тазалайды әрі тек содан кейін ғана тап таза болған күйінде адам жәннатқа кіре алады кез келген жағдайда да қалай болған жағдайда да мууаххид яғни бір құдайшыл адам аллаһқа серік қоспаған адам тозаққа мәңгіге кірмейді қашан да болса ол тозақтан шығып жәннатқа кіреді бұндай шапағат жасау құқығы тек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламға ғана емес басқа да салиқалы муминдерге берледі. олар жәннатта болады үшінші түрі тозаққа лайық болған бірақ оған түспеген адамдарды сол тозақтан құтқару үшін шапағат сұрау бұл аллах тағаладан бұл адамдарды кешіруін және тозаққа тастамауын сұрау шапағаты сонымен осы жерде осы кітаптың екінші бөлігі аяқталады әрі біз онда біз не үшін тауқитті, бір құдайшылықты оқып үйренуіміз керек деген болатынбыз біріншіден бұл аллаһтың яғни біздің аса жоғары раббымыздың әмірі бұйрығы өйткені аллах тағала бізді осы үшін ғана жаратты яғни өзіне ғана құлшылық ету үшін өзіне ешкімді серік қоспау үшін екіншіден бір құдайшылықсыз адамның ешбір амалдары ешбір құлшылығы аллаһтың алдында қабыл етілмейді үшіншісі таухидсыз құдайшылықсыз жәннатқа кіруге болмайды яғни жәннатқа тек мууахид тек бір құдайшыл, тек мумин адам ғана кіреді төртінші құдайшылықсыз адам тозаққа мәңгіге кіреді яғни таухидсіз қайтыс болған адам тозаққа мәңгі қалады бесіншісі таухид бұл аллах тағала адамды тура жолға салуының және оған қауіпсіздік беруінің кепілі адам қаншалықты таухидты мығым ұстанса бір құдайшылықты мығым ұстанса онда аллах тағала соншалықты оны тура жолмен жүргізеді әрі соншалықты оған қауіпсіздік береді алтыншыдан егер адамда ширк болатын болса аллах оны кешірмейді жетіншіден таухидсіз құдайшылықсыз шапағат болмайды өйткені бір құдайшылық бұл барлық пайғамбарлар және барлық елшілер шақырған дағуат еткен нәрсе әрі олар өздерінің шақыруын дәл осы бір құдайшылықтан бастайтын тоғызыншыдан таухид яғни бір құдайшылық, адам үшін тамақтан сусыннан және басқа барлық нәрседен қажеттірек өйткені онсыз оның бұл дүниеде де ақыретте де өмірі болмайды